Арауза, сен неше жыл болды? 2004-те ашылды. 2004-те ашылды ғой. Сонан бері сен енді оған алып орда неғып жұмыс істедің, е? Бірақ жұмыс істегенде ешқандай Құраннан дерек алып білген жоқсың. Көрдің ба? Осының бәрі не? Сен қазір бір жағынан дұрыс қой, енді ол енді жаманшылыққа неған жоқ, жұртта айту жақсылыққа деген ба. Бірақ бір жағынан сен сол ана әбілестің несін атқардың. Жұртқа жалған дерек беріп, жұртқа сондай не жасап, соны әбілестің несін атқардың бір жағынан. Енді қазір енді соған үйреніп қалды бір сипап бірнем. Яғни көбісі не істейді? Келген адамдар сипап береді де қуат қой. Асылбектен бір жақсы қуат болса соны алады да, оны келесінің береді, ол тұрады да, соны келесі ма, кенжебай келсе, кенжебай сипай салады, ол кенжебай барып, сөйтіп ауыз отырады да. Соны мен сияқты біреу келсе, намаз оқып жүрген, ана бар қуаттайын жинап алып қалады сөз жүргенде. Мына ұрлау. Ана неге қойса, самолетке. Соған қазір үйреніп қалған көбісі айтады, біз ордаша, біз жаңа керуен шығарайық дейді. Сен Құраннан дерек алмайтын болсаң, сен сол анаққа аруақ деп тұрғансаң, сен оның тағдырына, сен ешқандай бір не айтын болсаң, сен оны керуенге апарғаныңа не пайда? Құр өзің оның жүктелесің оның қаралымын. Сондықтан қазір орда деген, сен әуелі келген адамның аруақ не деп тұр, онан артық бата жоқ та. Қандай ауру бар, енді әр қайсында бөлек-бөлек бар. Мен қазір қандайдегі аққымыз біраз жылдан бері жазып келе жатып, онда мына шипа шөппенен неменен керемет біріндер түсіп жатыр да, қалай емдеуге керек. Мен жаздырып жатырмын оны бөлек. Ол болашақ, мұны біздің медицинамыз ғой. Сол сияқты сендер деп сондай бірден ашылу керек. Кім бір аурудың бір несі тұрмаса, араузаға бар деген. Сондай бір орданың бір өзі несі болады, бейімділігі болады. Әрқайсысын бөлек-бөлек бірінен. Ол не Құран үн арқылы шығады да, Құранға қалай жалған. Сондықтан сен Құран үнге жалғанбай, жүз жерден де қылай бер, сен мына қызмет жасатып қоюға болады да, бірақ саған өзіңше ордасы рұқсат бермейді. Бәрінде де сондай. Құран үніне келген адамды әуелі сосын енді бұрын келген адамды біз не істейміз? Келеді, есіктің алдына келеді де, оны дәретіміз жоқ қой, танауы жоқ, соны тақия береміз, әйел болса орамалымыз етегін жауып тұрамыз, үйге кіргіземіз де, қабылдай беретінбіз да. Сол кезде дерек түсе беретін тұғын. Бірақ бірте-бірте кейін оның бәрі жабылды. Бізде осы жағдай болды ғой, біз Алматыда өттік. Сөйтіп жүргенде осында бәрі керемет болып келеді. Бата не десем, тұрып аққымызды не? Ата бата шығып салмай тұр дейді да, араларында дәрет дұрыс емес болады. Сосын сұрай бастаймыз. Ақырында бәрі дәрет алып отырған шығады. Сосын енді болмағасы қалай алдың сен? Кенжебай айтсам қалай алдың деп сұрайын да, ой мен былай алдым, сен бүлдірген мына ұят деп ана сонда дәрет алдың мына өзің дәрет алған әуелі іш дәрет алып не қол шаяды мұрын шаяды қағидасы бар ғой, соны бұзғанның өзінде бата түспейді. Ана өрісті ана бата нәзіктене береді да солай. Сосын кез келген жерде бата түспейді. Кез келген алып тұра салып әне жерге тұрып алып кәдімгі боқтың үстінде тұрып та бата беретін тұғымыз да бұны. Малдың бәрі шық шық кеткен тұра қалады да, сөйге тоқта дейді алып ана қарасаң мынада қи тезек жатып сол жерде отырып бата беретін. Мен көзім таңғалатын бұл қалай деп. Қазір оның бәрі сол қағи жаңа қағида өзгеруі керек. Сонан кейінгі тағы бір нәрсе, мына көп бір жерінде естіліп жатыр, кейбір ақбулар бар дейді, керуен шығару дейді. Мен туралы айтса дейді, жаңағы кеше мына қытайдан келген әйелдің айтып отырмын, мен сізді танымайды дейді. Ол танымайды деген сол ата жолында жоқ, ата жолында бір ақ жазба бар да. Сол әруақтар бір ауылдың кезінде мүмкін нұрғиса айтып отыр, ауылдың өзі айтты ғой, бір күш бар деп. Ата жолын мына келетін бір күш бар, қуат бар. Ол күш сол кезде жазылған жоқ, ол ата жолының білімі ғой. Ол мен жекеменшігім күш, білім деген қуат күш қой. Егер сен білім күш болмайтын болса, сен қарсы тұра алмайсың. Қазіргі мына көпшілік білмейтін, мысалы нұрғайлардың қасиеті, кенжебайлардың қасиеті жинаған, әлі менің өзі жас, мен әлдеқайда олар жоғары. Немістер ол бақсылық қасиеті. Бірақ айналып келгенде олар маған жете алмайды. Себебі төмен тұр. Себебі неге? Ол білімде тұр да. Алла тағала маған сол біліммен қуаттап қойған. Қандай нәрсе өйткені мен әбілеспен кездескен кезде мен қолымда сен жеңдің деп білімнен. Бірақ ойладым, ай қайдам ау деп. Кейіннен тағы екі рет жеңдім. Үшінші рет кездескенде мойнынан ұстады. Енді әйелден ұстайын деп. Соны әлі мен жеңіп жүрмін ғой сол әйелдерден. Мен сендерден әлі жеңдім, алданып қаламын да көбінесе. Ішім кете бастаған түсінем, ох мынау бір жағынан келді ау, қай жерден алданып қалдым деп. Міне ол енді бір жағынан алла тағала маған берген жеңіл деп. Ертең бұны қазір ақылды ойлаймыз да, ақыл солай жүріп анау жүрек ашты, мен сол кезде таңғалатынмын да, бұл қалай сонда деп. Енді бұл кезде шариғаттың қанша дегенмен көріп өстік қой. Шариғатты ол толық сақтамай жүріп қалай болсын, хикмет қой енді. Бірақ алланың бұл мағрипаттық тұрғыдағы нәрсе өт. Бірақ сонда ол ағылға ғана берген жеңілдік екен да. Қазір жаңа бағана айттым, жаңағы ишан деген бар, жаңағы жүреді, бірақ сол ана әулиелікте тұр.
жұрт жадан аяқ жүретін болса, олақын жүн кіріп кетеді. Болмайды. Сонда әр адамның өзінің бір ерекшелік Алланың берген жеңілдігі болады. Сондықтан ол Алланың хикмет деген сол ғой. Сондықтан біз бір-бірімізге ана құсауға тырыспау керек. Бізге ортақ, мына ата жолында жазылған ол бәрімізге ортақ мінекей. Соны оқу керек, соны меңгеру керек, соны үнге салғаны керек. Онсыз болмайды да. Ертең бәрі оны мына 4-ші жазбаға дейін толық ана меңгермесеңдер, мына Құранға жалғаның жоқ, батаға да жалғаның жоқ. Бата 4-тен басталады. 4-тен. Оның бәрі міндетті түрде ертең оған соған деп тіріледі. Міне. Қазір ең бізді білдіріп жатқан кім? Білдіріп жатқан осы ата жолындағы ақбосын қазылар өзіміз. Бұлар не істер? Өткенде біреу ғана қазір сұхбаттастырған топ құрдық, ол не қуат алмасу. Мысалы, қазір мен жазып жатырмын, оны айтқанмен де мен тек ғана өзіме керек нәрселерімді ол мен арқылы өтті. Жұрт соны оқып жатыр, бірақ небір әртүрлі енді көп қой мына тәмсілдер көп. Нелер көп, біреу мысалы Дұрқиса айтып отыр жаңағы 40 ай бірін 40 жыл тең туралы, соны өзі жазса, сонда ол ана басқа біреудің жазып кеткен ол, бірақ Дұрқиса өзінің ойымен, Дұрқиса біреуге қуат қосады. Ана оқиды да анаған енді Дұрқиса арқылы жалғанады. Біз біріміз солаймыз да, әр жиеді әркім өзінің, сондықтан не ол сөйлеп үйрену керек. Өнер, сөз өнері деген тәңірлік қуат қой ол. Сол жалғанып үйрену керек, біреуге ақыл айтып үйрену керек. Сол өзің, бірақ оның бәрі сен өзің білгеніңнен, тәжірибеңнен, ана өзіңнің бір сүйгеніңнен шығу керек та. Соны Құран деген, әркім өзің сүйген Алла жолында жұмсамайынша жақсылыққа жетуші емес деген. Сен сүйгенің не сол? Көрдің ба? Сол сүйгеніңді сен халыққа жет. Бұрын қазір керінше не? Біздің ақ қуысын қар басқан қайта бір нәрсені жақсы көрсе, соны алып кететіндей тығылады кәдімгі. Қуысқа тығылып алады да жатады. Болды. Міне осыған болып жетеді деп. 16 аққу жиналды кеше неде. Қызылорда. Қазір соның енді өзі бәрі тығып жатыр да. Біреу байы мұқсат берген жоқ дейді, біреу отыр. Оны Құдай оны қараймайтын тағдыр ғой. Ертең Аллаһ тағала оларға сынақты салады. Сол өзі қайттаңыз дейді. Ой, аң көтер. Бірақ кеш бұл кезде. Неге? Саған мүмкіндік берді, соны пайдаланбаған. Неге асырекке оны үш рет қолмай жүріп неғатын болса, бұған мүмкіндік беріп тұрады да, біраз нәрсені деді. Бір 16-та осы болады деп жүріп алды. Я, енді бастамын, ол басқаша болады. Енді оны Құдай саған қайта-қайта қалай тұр ғой. Құдай сенің тағдырыңды, неңді барабанды қайта-қайта қаға бермейді. Бір рет берді ме? Сен сүріндің бе? Енді оның араға аруақтар түседі. Тағда берісті арамызға. Атамыз аруақтар сұрап алады. Үш ретке дейін ғой, ергезе үшке дейін. Одан тағы үшіншіге тағы не болады? Сол үшінші соңғы деменен. Міне Құдай әділеттігі сонда. Содан кейін бүкіл кәдімгі төбесінен тұрып сұрасаң да Құдай оған рұқсат бермейді. Өзінің заңы бар. Әділдік. Сен әуелі жазасын тартуың керек, сен әуелі соның азабынан өтуің керек, яғни сен жанбида бір нәрсені жоғалтуың керек. Сөйтіп барып жетесің да құрбанға шаласың. Я болмаса бүкіл дүниеңді салып сатып аласың. Осындай мүлік қағидасы бар. Бұның бәрін сендер осыны айтуларың керек. Мені келіп миым жейді да телефонменен. Сіз айтыңызшы дейді. Айналайын, мен саған оның бәрін 15 жылға жазғанды мен саған бір ауыз сөзін қайтамын. Сен ана жазып оны халықтан сұра десең, мен бір тәкәмір болып шығамды. Оны сұрайтындары қарапайым нәрсе. Оны сендер үйретулерің керек қой. Халықта қазір үйренбегеннен кейін зираттау деген не білмейді да. Апарып жатыр, өздері жүктеліп жатыр. Бірғап кетіп жатыр. Қазіргі сол не нәрсенде білдірмеу керек та ең болмаса. Міне, әуелі өзің қауымды көтеруің керек, сосын ана орда деген сол қағидасымен болатындай. Болмайтын болса, жұртты былғамаңдар. Қазір көп менінді. Орда баяғы несіне тиін тебен түседі, соған не қылады біреу. Алла тағала саған ырзық беретін болса, басқа жағынан да береді өзі. Біз сол қағиданы мықты сақтау. Міне қазір балып неше үшінші жылы кетті ма? Үш жыл болды ма? Міне балып жүр, мына екі орданы қосып тұрмыз, әйтеуір арнасынды жоғалтып аламыз, бірақ әйтеуір сол ниетін бұзбай жүр ғой енді. Ол енді Бағдат жоқ еді, әйтеуір Дәнер келіп жатыр, Гүлдана келіп жатыр, әйтеуір тұқымнан келіп жатыр ғой, Бата тыңдап жатыр, жалғанып жатқан. Әйтеуір білмей еріп кетіп жатыр, күтіп тұрған. Ал мүлде бұлар келмей қалса, сол кезде мен қаптым. Өткенде үн түнсіз Бағдат та жоқ, Дәнер басқасы да жоқ, бірақ ауыз айттым да тілім тістеп алдым. Дәнер дедім, неге деп сұраттым Дәнерді. Көп болды ғой дедім да, келмей кетті ау дедім да, қой басқа айтты, бірақ білдім артынша жетіп келді. Не болды деймін, бір жағдай болды. Оны сол жағдайды ескертіп жатқаным. Үзбеңдер арасын деп. Солай ғой, арасын үзбеу керек. Болмаса отбасына біреу қатып тұру керек. Үйінде тұрған мына Құран тұрып, егер де ордасы оннан артық не жоқ, Алланың қолының астында тұрған болып есептелесің. Мінекей соған жету керек.
Бірақ оны таза ұстау, оны қазір енді оңай емес. Оны әр қағидасы кетіп жатыр. Осыны түсіндіруіміз керек халыққа. Қана зираттау, зират қазір көп зираттағандар бар. Әбден неден өткенде бір ақ нәрсе бар, қазір міне жұрттың бәрі не істеу керек? Ана өзің сасық есін өзің жегізу, арам тамақ жегізу керек. Қалай да сонымен күресу керек. Ертең жұрттың мүмкін ел биліктің өзін ертең соң мұқтаж болады. Бәрі ертең мына ауру, бас ауру көбейіп жатыр, менингит көбейеді, халық өз үшін бас киімге, киімге құран келеді, Құдай соған әкелтіреді. Енді жеті ай қалды, ертең осы сәуір айынан бастап, жұрттың бәрі ішіне қара құсып кіреді, жын кіреді ішіне. Сосын енді қара жын кіргеннен кейін қайда болатын? Біз соған деген дайындап, ең болмаса ордалардың бір халықтың көзін ашып алу керек та. Ең болмаса ол орда болмағанның өзінде қалай зираттау дегенді білетін болу керек та. Соны тіптен ақыл сұңқар қоймай болсын, соны тазартып, киім көрсетіп, ана барлық жерде сондай өзіміздің адамдарымыз болу керек. Ана зираттау үшін әуелі мынандай болу керек, мынандай болу керек деп. Енді келіп қатым құранға келтіріп тұр. Қатым құран қазір мен оқып жатырмын да, деп ол болмайды. Қатым құран келтірмін ұрғыз, бәрін оқуларың керек, мына еркектер. Сол қатым құран оқылатын жер болу керек. Және енді біреулер айтып жатыр, құрбандық қан шығарайық деп дейді. Сөйтсек дейді, барса ана мал соятын жерде дейді, өзің құран бағыштай алмаймыз, мен үйден құран оқып шығамын ғой дейді. Ол не болады әйел адам? Соятын кезде тұрғызып қой, құран бағыштаңдар деген құранды. Біз ол құранның қағидасын, сол мына қазақтың мемлекетінің заңы мынандай еді деп оны бұза алмаймыз ғой, құранда тұр. Сендер ана құрбандықты дейді, аяғын тік қойыңдар да құран оқыңдар. Сонан кейін барып аяғын байлап бауызыңдар деген. Олан ол заң ғой енді. Сондықтан енді соның өзінде ата баба айтып пәлең бар. Бос қағида жоқ. Енді олай болса сендердің құрбандық тағамдарың сендердің не болады? Тәңірге берген садақаларың ғана болады. Сен енді үйіңнен берсем қалай болады дейді. Сен үйіңнен бергенде дәреті бар адам бар ма деп. Бар дәреті бар болғанда ол сол заматында ғана дәреті алады да. Үнемі дәреті алып жүрген адам болу керек те, дәреті бар адам деген. Киімін сақтап жүрген. Ол жоқ. Ал онан кейін не пайда болды? Көрдің бе? Әбіс не істеді қазір? Қазақ халқын үйінен де аруағына құран кіргізбейтіндей дәрежеге жеткізді. Қазақ халқын қазір алып тастағанда мешіттің өзінен де құранның қадірін жоғалтып жіберді. Міне, жоқ құранның қадірі. Енді ана қатым құран шығарады дейді де, қарап отырсам ана кешегі әруақ жоқ деп қарсы шыққан анау тұрған молда енді келіп әруаққа құран. Ол қалай болып пәтуа шығып қой? Ол қатым құран болмайды бәрі қанша оқиды. Қызылорда келді, тарихатта жүрмін дейді, құранды жаттап алған қараймын дейді да, жұрттың бәрі үйіне барып сол қатым құран оқытады екен. Мен өйтпей шақыртып алдым. Алтын түсіп құраннан түсіп айналайын деп, міне сенің мына ішің. Үш рет әйел кетіп қалған, міне кейін өз басында ішінде тұрған қанның тағырға атауын аруағын жалғанбаған. Енді құранды жаттап алған адам, қари адам аруаққа жалғанбады деп тұрса, қалған кім қалай жалғанады? Сен қамшыласаң, тазарасың десем, сосын мақұлды екі рет қамшыланып қашып кетті. Өйткені қорқыныш кірді оны. Оның ғана жаңа басым ғой. Қашып кетті. Екі рет қамшылады да, ағын маған болмайды екен деп. Енді осыны қазір жас балдар құран жаттатып қой, неғып отыр ғой қаншама. Мешітіміз осы неге әбдестің өзі біз зираттың басының өзінде де құранды қабыл қылмайтындай жеткізіп қой. Өйткені ана жерде шалбар киген отырады, жалаң басы отырады, сен ол жерде жүр жүрден құран оқы. Бізге айтады да ол оқыма дейді. Қалай оқымайсың енді? Кеше мен енді туған ағам ғой, бардым, қарап отырсам ол дәрет жоқ, бәрі келуі тамақ ішуге келіп отыр да. Сол амал жоқ, енді оқыдым қатым құранды. Ана молда оқыды, үш рет ықыласты үш рет қайталады да, екі үш рет оқыды да, мына қатым құран деді да келді. Оның мен барып тәпсір оқуым керек деп. Мен осы жағдай міне. Осыдан барып аруақтарға құран жетпей жатыр мінекей. Ал құран жеткізуді міне біз өзіміз осыны үлгісін көрсетуіміз керек. Бізге өз құран аруақтарымызға жеткізе алдық па, бізде алла тағала бізден үлгі шығарады. Біздің мына өміріміздің несін көрсетеді. Халық сосын бізден үлгі алатын болады. Міне қазір ата жолының бұның өзін қазір осындай жағдайға жеткізді. Енді атан сүйреңдеп тіл деген ұзын аққу көрсең кәдімгі еркекке қалады, менің өзіме шабуыл жасайды да. Сіз дейді осындай дейді зікірге сөйтіп жатсыз, қамшымен жалғап жатсыз, осындай жалғаймын деп жатсыз. Сіз оның дейді енді бұның жамандығы бар дейді, соны айтыңыз қандай жамандық болады дейді да. Енді мен не деп айтамын оған, анау тұрған құран қаршығып тұр ғой, зікір маңдай көзді Құдай ғана ашады. Енді осы уақытқа дейін мен қаншама осы қамшыдан, жындыханадан да әкеліп қамшыладық, басқа да қамшыладық көріп жатыр. Содан біреуінен де бір жаман болған көрген емеспін, тастап кетіп жатыр да. Бірақ енді соны жамандық болмаса мен оны не деп айтамын жамандық бар деп. Сол сияқты маңдай көзі жабылып қалып жатқандар бар.
Бұра Құранға сол маңдайын сақтап тұрғаннан еш қайсы жаман көріп атқан жоқ та. Бақыттың екен солай түсіріп жатыр. Тағынан да қазір осы ақылдардың Құранға жауласында тәкаппарлық бар да бірімен. Жаңа бақсы-бақсыны жақсы-жақсыны жақсы көріп тұр. Өйткені мысалы гүлмере 100 жерден бір не бола берсін, қанды кәрмет болсын, мейлісін болсын, гүлмерада жақсы да жаман да тұр. Сондықтан бір кейбір сұрақтарын ешкім табылмайтын гүлмере арқалған әбебет та. Ал енді гүлмерені жек көрсең, сен ана қазір осындай ақылдар баласы ауырып жатыр, немересі ауырып жатыр, бірақ оның ана сол емересінің шипасы оның жек көрген ақылында тұр да, отырған. Сол алып береді, соған апарса ол жазылады. Бірақ оны жек көрді, аралығында бірін-бірін көре алмайды да, бірін-бірін. Ананы дұрыс емес, мынаны дұрыс емес деп. Міне осындай. Сен де мысалы қанша құран, мысалы жалған тұрған айналып қанша құранға. Бағаны, бірақ көп нәрсені алмайды мен білемін. Өйткені онда жоқ, әттең Бағдат келмеді ау деймін да, мына Бағдатта тұреді. Бағдат өзі қаяқта десең, ол Қосшыда жүреді, я басты, я пәлен келе жатыр еді деп соны күтіп алды. Мен оларға күтіп тұр ғой соны. Жұмыс істеу керек қой, соның бәрі айтқан өздерің сауаптар ертең отнеге барған кезде айттым, соны мана алдынан көрсетеді деген. Е, Рабым, мені екі өлтіріп, екі тіртіпсің, осыдан шығар жол бар ма дейсің деп. Ана екі оны, сендер бір-бірің танисыңдар, алдарында бір-біріңді қарама-қарсы отырасыңдар деген. Ерте ана жақта тағы Бағдат күтіп тұр, көресің сол. Сосын ол саған рұқсат берді, апаң ғой енді. Не бердің, не бердің, қаншама нені бердің, не істемедің дейді да. Сосын Құдайдан сұрайсың, қайтарсың мен бәрін қырып келейін соны деп. Тағы қайтарады Құдай оны. Ясин сүресінде тұр ғой 36-шы аятты. Жаратылған адам қайтадан жер басады деген. Қайтадан жер басамыз, бірақ сол кезде ұмытып қаламыз ғой. Білмейміз ғой, тағы неге басамыз. Осында бір кәрімет қосып отырып, басын қиып тұрсаң, қарасаң жұртқа ақыл айтып, керемет бір ел басқарып жүрген, әйелдер де бар. Сол маған айтады да, енді бұл деген моды деген, мына осылай жүреміз. Біз өйткені олардың тағдырлары олардың Алла тағала сый беруге келген. Ол бұрынғы неміс болды ма? Оның орыс болып нәсілі, соның енді бұл жақсы ғылымды меңгерген шығар қызметті сөйтті енді ең жоғары топ қазақ қылпына қосты. Сендерді өзге ұлттың нәсілінен жаратқан деген. Бәріміз де сондай тұр. Сондықтан біз соның іштегі тұрған ол біздің қылығымыз, ол біздің өнеріміз, ол біздің біліміміздің байланысты нәрсе ғой анау тұрған. Онсыз біз мына білімді нен тез меңгере алмаймыз. Мына балдарымызда тұр. Қазір балдарында жапондық па, Құдай біледі кімдікі тұрған. Сол арқылы ол тез меңгереді нәрсені. Біз соны қазақ қылуымыз керек, қазақша сөйлетуіміз керек. Ал егер сол тіліміз сәл әсіресе болды, ана өзінің қылығына тартып кетеді. Қытай ұлтынан нәсіл кірсе, ол ғана қытайлығына басып кетеді. Жәндікке құмар, басқа анығын балдар. Барлық балдарға да тұр осы. Ең сондай берді ананы сен қазақ қыласың деп берді ғой. Ол барып та баяғы сол ана Еуропадан келді, жалаңбас жүрген моды, анау ғана еркекке дікін деп сөйлейтін осының бәрі тұрған. Соның бәрі нәсілдік бер ғой. Сөйтті деді ертең. Сендер қай ұлтты жақсы көрсеңдер, сонымен қайта оянасыңдар деген пайғамбарымыз уәдесі бар. Ертең өлгеннен кейін кетеді, сол жаққа барып, қайттан адам болып, қайттан қайтып келеді. Ол ұзақ уақыт кетеді міне, екі арада. Қазір жан жақта жүр ғой біздің ата бабаларымыз, әруақтары ол жан жақта. Біз әлеммен байланыстымыз. Әлем жеке сондықтан қазір мына атыңды оп деген, алпыстау деген осылардың бәрі сол нәсілдік байланыспен де міне. Бұны енді ата жолы түсінбейтін болса, біз басқа жұртқа қалай айтамыз? Біз өзіміз өзіміз бір-бірін түсіне алмай жатырмыз. Құдайдың беріп тұрған алмай жатырмыз да. Мен сендерге айта бермеймін, көргенімде, көрген хикметті көріп, сен сұрадың да болмағаннан кейін. Е, Алла тағала осыны біз көрсетті, неге жұрт таң қалдырмаймыз дедім да. Сонда ата жолы бәрі құлақ болатындай деген сияқты ой болды да, ананы көрсе ол. Сонда бірден Ясауиның батасы келді маған. Қайда шығасың деді да. Артындағылар шаң қауып қалады деп. Сол кезде барып мен тілі аузына құм құйдым. Енді аналардың бәрі не атын болса, ара үзіліп кетеді, ананы меңгере алмайды, ібіліс ара кіріп кетеді да. Көрдің ба, әрбір нәрсенің құпияның несі бар. Қазір сондықтан көп нәрсені әлі Алла тағала бізге не қылмай жатыр, оны ашып берді. Бар ол түскен ертең ауыл сияқтылардың талайы шығады. Енді ауыл деген бітті, қайталмайды деген қайта ауыл көбею үшін келді ғой соны. Соны көбейтеміз деген болды, соның қасында жүрген жақсы көретін қатыны басқасы туған жолдасы айтып отырды, ол енді бітті қайталанбайды, жолмайды деп отырды, ағын аяқты басын шайқап тұр. Әй, мен оқып қойып сендерге кірейін деп едім ғой деп. Менің қателігім сендер қайталамаңдар, сендер таза жүріңдер, мен сосын сендерге ағыл болып кірейін. Сендер сосын әрі қарай соны жалғастырасыңдар деп тұрды. Көбейтеді, Алла осылай көбейтеді ол. Ағылды әкелді, осын берді, ана қаншама жаманшылықтың өзінде де ағылық қасиет сақталып қалды.
Көрдің ба? Ана алған қызметі ғой. Ал енді оны дәл сондай орындайтын болса, орындаймыз, өйткені бізге бермеген оны. Біз оған немен жетеміз? Біз оған шариғатпенен, тарихат, мағрифаттың бәрін меңгеріп, сүйтіп барып меңгеріп, міне, ата жол жазбасын білім арқылы меңгереді. Басқа жол жоқ. Ол құтырған қуат. Сол сияқты әрқайсысында да тұрады сондай нәрселер. Бірақ соның міне Гүлмерада тұр, ерекше бір қасиет болған. Бұл барытта бір рет құлады, әкеп түзеп береді, одан кейін тағы жоғалтып алды. Енді осы кеттің келіп тұр енді. Енді ар жағында мен өз айтып отырмын, не істейсің енді десең, ойлады, өлемін енді дейді, я енді ал енді сені өлтіріп қоямын оны. Өлем дейсің, сені өле алмайсыңдар деген да, ана дозаққа бар. Өлтірмейді Алла тағала, өлімнен сені. Сондықтан не істеу керек оны? Қателеспейтін жоқ, бірақ қайта қайта сүрінуге болмайды, енді осыдан қорытынды шығару керек. Иса пайғамбарымыз айтқанда, сендер үйге кірген кезде төрге озбаңдар деген. Төрге озбаңдар, ана босап отырыңдар деген да. Төрге озсаң айтады, үйдің егесіне деді, ой, пәленшеке, мынау нұрқисаны орнау дейді, сен төмен деп сайт деген да. Сен босағы отырсаң айтады дейді, ой, сіз неге мінеж отырсыз, анау нұрқисаның қасына барып отыр деп айтады дейді. Сен жоғарылатады деген, ол не? Ол астарлы түрде Құдайдың алдында кім өзін жоғарылатса, Құдай оны төмендетеді, үй Құдайдікі, мына жаның енді. Кім өзін төмендетсе, Құдай сені жоғарылатады деп. Біз өзімізді өзіміз төмендеткен сайын, онда Құдай бізді жоғарылатады. Сосын қазір ақырларда бірден айта бастасаң, сен мен төмендеттің деген не бар? Ауру осы бәрінде бар. Сен мен төмендетіп тұрсың дейді да, мен кәрамат едім. Мен әдеймен кәдімгі неше түрлі немен сөзменен шымшып деп қой, бітті шарт етіпалады. Сен мені абыройымды түсіріп төмендетіп жатсың деп. Қайта, ой жақсы болды маған сауық болды десе, Алла тағала жарылдар еді. Мен де ырза болар едім, батамды өрерміш дейді. Ай, мынау дұрыс екен деп. Керісінше бәрінде қазір осындай бар. Шамалы ұрысып не қылатын болса, мен неге ондай болуым керек? Мен неге төмендесем? Соны не қылмын, төмен болған сайын, Алла тағала сені жоғарылатады деген. Ал енді